қарағандыда бұрын қаржы пирамидасын құрғаны үшін сотталған азамат тағы алаяқтық жасаған ол жеке тұлғалардан 50 дан үш ға дейінгі үстеме ақша уәде етіп елден ақша жинаған күдікті жұмысқы әрекетін WhatsApp және телеграм мессенджерлерінде чат құру арқылы жүзеге асырған ол құрған бір ғана чатта жүзден астам адам болғаны анықталды қазір тағы үш чат бойынша салымшылар анықталып жатыр